Маңғыстаулық шаруалардың ірі қалалары мен жылқылары биыл қыстан аман шықпауы мүмкін. Өйткені ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің өзі қазір қажетті жем-шөп толық жиналмады деп отыр. Ал аймақтағы шаруалардың биыл 1206 емес, келерісінше кемі 5000 бас мал қырылды дегеніне министр сенбейтін көрінеді. Нақты қанша малдың қырылғанын әкімдіктен сұраңыздар деген Қарашөкеев маңғыстаулық шаруаларға мемлекеттен қандай қолдау көрсетілетінін ашып айтқан жоқ. Биыл қажетті жем-шөптің тек 70% жиналды деген министр Қуаңшылық кезінде қанша бас малдың қырылғанын санай алмаймыз, тек ресми тіркелген малдарды ғана есепке аламыз деді. Айта кетейік, осыған дейін маңғыстаулықтар үкімет облыста төтенше жағдай жариялап, жем-шөпке қайтарымсыз ақша берілмесе қолдағы бар малымыздан айырылып қаламыз деп шенеуніктерден көмек сұраған еді. Алайда Маңғыстау облысының әкімі де, жауапты министрі де төтенше жағдай жариялауға еш негіз жоқ деген. Ал Ербол Қарашөкеев жазда қырылған мыңдаған малдың неден өлгенін қыс түскенде енді ғана әкімдіктен сұрайын деп отыр. Әрине, ол өте қиын жағдай болып жатыр. Мал өліп ататын болатын. Оның себебін анықтау керек. Неге өліп жатыр ол мал? Қуаңшылықтан ғой. Қуаңшылықтан жетпей жатыр деп отыр. Шаруалар айтып жатыр, жетпей жатыр. Әлі жем-шөп жеткізілген жоқ дейді. Оны сараптап көрсетіңіз. Енді негізі ақпарат жүйеде талай-талай суреттерде жүре береді. Мен әкімшілікпен сөйлесіп сұрайын.